Армысыздар, ардақты ағайын, Қазспорт арнасының тікелей эфирінде волейбол. Дәл қазір біз сіздермен бірге Алматы мен Алтай командалары арасындағы кездесуді көреміз. Кездесу басталды. Айтып өткенімізде Динара Қожамбердина бүгін негізгі байланыстырушы. Бұл жерде Алматы командасының бас бапкері Ирина Кузнецованы қосалқы құрамға қалдырған Алтайдың шабуылы. Айтарвал, және Инна Яковлева тосқауылдың үстінен асырып тастады. Юлия Толкушева былтыр Алматы командасын жаттықтырған білесіздер. Ортис өте мұқты соққы, 7-2. Арсласқа қатты көп мүмкіндік беріп қоймаса. Настенко шығарған, Екатерина Рак асырды. Совет қызы артқа қырай. Бұл жерде Инна Яковлева көрдіңіздер ғой. Либераның әлі... қасеттер қалған секілді, ұмтылып, қарғып барып ұмтылған дегенмен де қазір ұпай Алтай командасының қоржында Нұрай Оралбек қызы 15-те негізі 16-да, 16-ға бейіл толды. Динара Қожамбердина Ортис қазандыққа тастай салды. Совет қызы ортаға пайп. Который... могут, да, хоть за одну партию, но зацепиться. Они уже показывали на этом розыгрыше. Напоминаем, что в истории волейбольного клуба Алматы не было. На 9-е. Ну, здесь подача на партию еще следует. Да, 8 очков на подаче и не было. Добыто с двумя эйсами. Яковлева соққысы әлсіздеу болды. Блок. Валерия Настенко, Кудряшова ақырын ғана шығарған. Советова бірінші қарқын. 8-6. Теперь очередь Алтай, чтобы он ходил. Но здесь блок. Ну, там не достать, да, этот мяч. Пранта очков больше на своей подаче. 28 уже, 17 на чужой. Так, прекрасно действует. Также очень и очень интригующий матч.
Динара бірінші қарқын, Татьяна Демьянова жақсы. Торс, дегі доп қаталас. Валерия Настенко шығарған еді. Инна, Инна бойы ала салау, бірақ бейік секреді. Бұл жүр. Қиын, қиын доп. Алтай әупірім деп. Ойында қалдырды. Динара Қожамбердина Кудряшова. Тамаша соққы. 13-6. Қожамбердина Оракқа қарай асырған. Екатерина орды. Орға тейді де әлсіреп қалды соққы. Қожамбердина енді Анастасия Кудряшоваға. Инна Яковлева, Татьяна Демьянова назырларыңызда. Көп ойында либера қайтарды. Екатерина Рак, Рактың ұрған соққысын Ислана Баймұратова ойында сақтап қалды. Мына жерде Амина Қырықбаева керемет соққы жасады. 11-15. Завод подачи сюда. Кудряшова аккуратно. Вроде и второй темп, но там неудачно все было. Не устала она исполнять подачи. Все заходит на половину соперниц. Второй темп и блок. И эйсом его завершает Кудряшова. 25-15, 25-18, 25-11. Победа Алматы.